Армыстар, құрметті ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Облысымыздағы Теміртау қаласының екі тұрғыны 13 пен 14 жастағы қыздарды жезөкшелікпен айналысуға мәжбүрлеген. Бүгінгі таңда күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Биылғы жылы қаламыздағы жолдарды жөндеуден өткізуге бюджеттен 3,6 миллиард теңге бөлінді. Облысымыздағы Теміртау қаласының екі тұрғыны 13 пен 14 жастағы қыздарды жезөкшелікпен айналысуды мәжбүрлеген. Күдіктілер өрімдей жас қыздардың арын бар жоғы 130 мың теңгеге бағалаған. Айта кету керек, ұсталған азамат пен 19 жастағы бойжеткен бұған дейін де қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Қазір күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамауға алынып, тергеу амалдары басталды. Қаскөйлер 14 пен 13 жастағы қыздарды Теміртау қаласында орналасқан пәтерлердің бірінде 3 күн бойы күштеп ұстапты. Кәмелеттік жасқа толмаған жеткіншектерді арзан жолмен ақша табуға итермелеген 47 жастағы азамат пен 19-дағы бойжеткен болып шықты. Получается, меня сюда позвали заработать деньги. Кто позвал? Надя. Надежда? Да. Каким образом заработать деньги? Проституцией. Алыпсатарлар жеткіншектерді клиентке сатып жатқан жерінен ұсталған көрінеді. Оқиға орнында күдіктілерден 130 мың теңге көлемінде ақша тәркіленді. Тергеу амалдары көрсеткендей, бассыздыққа барғандардың бірі бұған дейін қылмыстық істері бойынша сотталған. Ал жеңгетай болса, Теміртау қаласының ішкі істер бөлімінің есебінде тұрған көрінеді. Саудаланбақшы болған қыз балалар жағдайы жақсы отбасынан, бірақ қаңғырумен айналысып жүрген жерінен осындай жайтқа ұрынған. Бүгінгі таңда күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Ал тілшілермен тілдесуден бас тартқан қыздардың жақындары болса, олардың жаға ұстатар жағдайдан кейін далаға шығудан қалғанын айтады. Жеткіншектің екеуі де төрт қабырғаға телміріп, тіпті бөлмелерінен де шығудан қалған. Биылғы жылы қаламыздағы жолдарды жөндеуден өткізуге бюджеттен 3,6 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде 1,6 миллиард теңгесі облыстық бюджеттен 7 көше жолдарын жөндеуге жұмсалмақ. Нұркен Әбдіров көшесі бойындағы жолдарды жөндеуден бастау алған шара 42 айына дейін жалғасын таппақ. Көше жолдарын күрделі жөндеуден өткізу бүгінгі күннің мәселесі. Қарағандының нашар жолдарын басты назарға алып отырған басшылық қаламыздағы барлық ойықтарды тегістеп өтуді жоспарлап отыр. Қайрат Теміржанов ағымдағы айдың 10 күнгі тексеріс нәтижесінде анықталған жөндеуді қажет ететін өңірлерді атап өтті. На сегодняшний день работы проводятся у нас по проспекту Нуркена Берова, вот эта улица. Улица Ерубаева, улица Комиссарова, Мукана, Университетская. Шахтеров, ключевая Чецкая. Өткен жылы 92 мың шаршы метр жол өңделсе, биылғы жылы 140 мың шаршы метр жер қалпына келтірілмек. Пришахтин Сұрыптау елді мекеніндегі көлікпен жүруге қолайсыз жолдарды өңдеуде осы жылдың еншісінде. Халыққа қиындық туғызып тұрған жолдардың көбі 10 жылдан астан уақыт жөнделмеген сыңайлы. На сегодняшний день у нас имеет гарантийное обслуживание в течение 3 лет. Вот если какие-то дефекты появляются, то за счет средств подрядчика данный дефект устраняется. Если речь идет о других улицах, где вообще не проводился ремонт более 5-6 лет, то там, да, в этом году запланированы профилактические мероприятия в виде текущего ремонта, где будем также проводить ямочный ремонт на локальных участках, то есть на наиболее таких разрушенных участках. С целью обеспечения безопасного проезда автотранспорта. Көшедегі жолдарды жөндеу кезінде бөгеттер қою, халыққа кедергі келтірмеуі де қарастырылмақ. Нұркен Әбдіров көшесі бойындағы жолдарды жөндеуден бастау алған шара 42 айына дейін жалғаспақ. Мақсат Бесенаев, Олдас Габбасов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии.
Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қозы көрпеш, Баян сұлу ғашықтар мерекесі шаһарымыздың мәдениет сарайында аталып өтті. Шараның басты мақсаты халқымыздың ұлттық рухани құндылықтары мен салт-дәстүрін сақтай отырып, болашақ жастарды тәрбиелеп. Сезім деген оймен сана биігінде түйісу тақырыбында өткен кеш қазақ тарихының беттерінде қалған ұлы махаббат егерлерін ұлықтау болып табылады. Намысыңды мен жоқтап, айыбымды жуар ем алдында. Осы жолымды қисаң қайтер ет маған. Осы еді айтпағым. Қорлауым ба? Қолқан ба? Қол бастап, елден шығып, орта жолдан еліңе қайт дейсің ғой. Осы уақытқа дейін әуле Валентин мен әуре болып келген жастарымыз қозы көрпеш Баян сұлу күнін атап өтуді қалыптастырып келеді. Осындай махаббатты қастерлеудің жаңа дәуірі болып келе жатқан айтулы ғашықтар мерекесіне арналған кешті ұйымдастырушылар ұлы даланың ұлы мен қызын асқақтату парызымыз дейді. Бүгін міне 15 сәуір қозы көрпеш Баян сұлу күніне орай біз сезім деген ой мен сана биігінде түйісу атты гала-концерт ұйымдастырып отырмыз. Бұл гала-концерт осыдан 2 ай бұрын басталған болатын. Әлеуметтік желілер арқылы бізде байқаулар, ең үздік жұп, ең үздік видеороликтер байқау, ең үздік сезім хаты байқаулары номинациялары бойынша қазір жеңімпаздар анықталады. Ұйымдастырып отырған Кеншілер мәдениет сарайы шығармашылық бөлімі. Қазіргі таңда махаббат күнін қазақтың ұлттық ақсүйек ойынымен жаңғыртып, жастар ойын сауығын құрып жүргендер аз емес. Әрине бұл шараны өзіміздің нақышымызға келтіруге тырысып жүргендер салт-дәстүрімізге құрметпен қарайтындығының айғағы. Қозы көрпеш Баян сұлу күніне орай сезім деген ой мен сана биігінде түйісу тақырыбындағы гала-концертке арнайы шақыртылған 60-қа жуық қонақтардың бірі Алмас Темірбай болды. Ол өткізіліп жатқан шараның маңыздылығы жыл сайын арта түсетініне сенімді. Ұйымдастырушылардың арнайы шақыртуымен жер жаннаты атанған Көкшетау елінен арнайы келіп қатысып отырым бұл шараға. Бұл бір жақсы дәстүр деп білем. Мынау орыстың Валентин күніне еліктемей өзіміздің ұлтымызға тән, қазаққа тән осы қозы көрпеш Баян сұлу күнін атап өтуді жақсы дәстүрге айналдырса екен біздің жастарымыз. Енді орыстың менталитеті бөлек, қазақтыкі бөлек, жаңағы және де бұл Валентин күніне еліктетпей таза біздің дәстүрімізге, салтымызға, мәдениетімізге сай қылып болашақта жалғасын табады деген ойдамын. Мерекеге орай шаһарымыздағы Кеншілер сарайында ән айтылып қойылымдар ұсынылды. Қозы мен Баянның да рөлін сомдағандар көрермен көңілінен шықты. Бүгінде жастарымыз қозы көрпеш пен Баян сұлу күні әуле Валентиннің жолына тосқауыл болған мақтанышпен айтады. Қазір көзіміз ашық, көкірегіміз ояу. Қазақ елі үшін өте бір керемет, жастар үшін өте бір керемет құндылықты мереке деп ойлаймын өзім. Себебі бұған дейін барлығымызға белгілі Денсвитова Валентинаның соңында жүрген жастардың бір үлкен үрдісі, бұрып келатқан үлкен мерекелерінің бірі. Бұның мерекенің өтілуіне үлкен үлес қосқан барлығымызға белгілі сол Мартбек Тоқмырза ағамыз марқұм. Соның арқасында осындай бір қазақ баласы үшін осындай бір тән мереке болып жылда тойланып жатыр. Жақсы мереке, жылдан жылға тойлана берсін, ұмытылып қалмасын. Қозы көрпеш пен Баян сұлу күніне арналған кеш ән мен жырға күмбірлеген домбыра мен мың бұралған би өрбіді. Ұлттық құндылықтарымызды сақтау барысында өткізілген шара кейінгі ұрпақтың ұстанымы боларына ұйымдастырушылар да сенімді.
Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Ернур Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Аялаған Астана республикалық балалар байқауының кезекті іріктеу кезеңі Қарағандыда өтті. 16 қаланың 11-ін шарлаған әділқазылар кеншілер аймағындағы 20-ға тарта талант иелерінің өнерлерін бағалады. 8 және 12 жас аралығындағы бүлдіршіндер финалдың жүлдегері атанса, Детская Новая Волна халықаралық ән байқауында Қазақстан намысын қорғайтын көрінеді. Аялаған Астана республикалық балалар байқауы қазақстандық жас өспірімдердің шығармашылық қабілеттерін ашу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Екінші жыл қатарымен өтіп отырған сайыс 16 қаладан 12 талантты дарындарды іріктейді. Үш кезеңнен тұратын байқауға 8 және 12 жас аралығындағы бүлдіршіндер қатыса алатын көрінеді. Еліміздің 11 шаһарының өнерпаздарын бағалап келген әншілер жобаның маңыздылығы сол ауылдар мен кішігірім аудандарда аты шықпаған таланттыларға сахна төрінен орын беру дейді. Жасарға не береді? Жасарға үлкен бір есік ашылады деп ойлаймын өнер жолына. Ол жаңағы бүкіл Қазақстанға танымал бола бастайды, талантты балалар әрине. Бүкіл ел көреді, жер көреді дегендей. Оның үстіне бұл байқаудың жеңімпазы тікелей жаңағы Юрмалаға барып, біздің еліміздің намысын қорғайтын болады. Бұл жас әншілер халықаралық және республикалық байқаулардың жеңімпаздары. Бәрінің арманы, мақсаты бір. Ал оларды іріктейтін Қазақстан эстрада жұлдыздарының талаптары қиын. Десе де, жезқазғандық Аружан Төлеубаева барлық сыннан сәтті өткенін айтады. Өз тілінен бөлек ағылшын, француз әнін шырқаған жеткіншек бар жоғы 11-де ғана. Ескертпе сөз зерттеп мұңаймай қабылдады. Микрофонмен өлең айтып үйренейін ба? Себебі ақын баяу нотадан, ақырын нотадан жоға шыққан кезде сен соны қатты қалай болысқанын өзің естіп білуің керексің. Түсінесің ғой, сондықтан да осының контрольді жақсы ұстауың керексің. Екінші тіл. Ағылшын тілің болса да, француз тілің болса да сен тіл жағынан өте кішкене осыған көңіл бөл. Иә, сыннан адам түзеледі. Ескертпе сөзден соң би де биледі. Қанша қобалжулы болса да, ақ көгершін байқауының бірінші дәрежелі дипломанты осы сайыстан да жеңемін деген сөзінен таймады. Мен өте қобалжыдым. Мен жюриларға билет бердім. Мен оларға ұнадым деп ойлаймын және бұл сынақты өтем деп ойлаймын. Естеріңізге сала кетсек, былтырғы сай жеңімпазы көкшетаулық Болат Батырбаев болатын. Ал биылғы байқау қорытындысы мамыр айының 15-іне дейін белгілі болады. Финал болса, Астана қаласының туған күні қарсаңында өтеді екен. Жеңімпазға арнайы ақшалай жүлде 1 миллион теңге. Одан бөлек, ең басты өзінің таланты мен Детская Новая Волна халықаралық ән байқауында Қазақстан намысын қорғайды. Бұл сахна төріне шығуға лайықты кеншілер аймағының әр жас әншісі үшін мүмкіндік. Ендеше сәттілік тілейік. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сайлау комиссияларының жаңа құрамын құру аймағымыздың барлық өңірінде өткізілді. Ағымдағы жылдың 10 ақпаны мен 14 наурыз аралығында уақытша комиссиялар жұмыс істеп, саяси партиялар мен қоғамдық бірлестіктерден келіп түскен кандидаттар туралы ұсыныстарды жинақтап, өңдеумен айналысқан. Нәтижесінде өлкеміздегі мәслихаттардың сессиясында 1102 депутаттарды сайлау комиссиясының 7714 мүшесі ауысты. Округтік сайлау комиссияның мүшелері 5 жылда бір сайланады. Бұл шара облыс, қала, аудан көлемінде ұйымдастырылды. Еліміздің конституциялық заңының 13-ші және 15-ші баптарында көрсетілгендей, мәслихат депутаттарын сайлау комиссиясы 7 адамнан тұрады. Облыстық сайлау комиссиясының 69, қаланың 37, 9 ауданның 58% өзгерген. Енді жаңа құрам заң аясында қажырлы түрде жұмыс істеуі тиіс, дейді облыстық мәслихаттың хатшысы. Біз тек қана бір ғана партияның немесе тағы да басқа кішкентай қоғам ұйымдары емес, сонымен қоса мына біздің Қазақстандық өзі 7
8 партия бар, мен солардың барлығының өкілдерінің қатысуы. Сонда бүгін жұмыс істеуге талаптанған адамдарға қосылған тағдай деп ойлаймын. Аймақ бойынша ұсынылған кандидаттар тексерістен өтіп, бас прокуратураның үдесінен шықпаған 103 кандидат сол партияның басқа адамдарымен ауыстырылған. Қаламызда 29 округтік 114 учаскелік сайлау комиссиясы жұмыс істесе, ал Теміртауда 78 сайлау комиссиясының 55 мүшесі ауысқан. 78 сайлау комиссиясы болды. Оның біреуі қалалық, 18 округтік, 59 учаскелік сайлау комиссиясы құрылған. Оның 66% жоғары санатты маман, ер адам 25, әйел адам 75% құрайды. Бұл жолғы кандидаттыққа түскен жастар мен әйел азаматшалар басымда осыға ие болған. Аймақ бойынша 67% осы азаматшалардың үлесінде. Ұлттық құрамы жағынан қазақтар 69, орыстар 20, қалған 12% өзге ұлт өкілдері құраған. Жаңабек Нарф, Олжас Қабас, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. По выборам депутатов городского маслихата результаты голосования за единый глаз. Сессия барысы түгел комиссия мүшелерін сайлауға арналды. Халық қалаулары үміткерді керісінше өздері таңдады. Комиссия құрамының мерзімі аяқталуына байланысты қаламызда 1500-ға тақау кандидат кезекті сайлауға түскен. Аталмыш шараға 8 партия, 2 қоғамдық бірлестік қатысты. Мир Дабыра қоғамдық бірлестігінің ұсынған кандидаты қалалық мәслихат депутаттарының шешімі бойынша Қазақстан Республикасының сайлау заңына сәйкес келмейді. Жалпы 8 партия жарысқа түсіп, лайықты өмір қоғамдық бірлестігінің ұсынысы да сайлаушылардың сынынан өтпеді. Сайлау ашық түрде тәуелсіз сарапшылардың қадағалауымен болып өтті. Ешқандай заң бұзушылық орын алған жоқ. Партиялар белгілі болған соң, олардың ішінен 7 адам ашық үлгіде таңдалды. Жасырын түріндегі сайлауға қала аумағы мен номер 4-ші сайлау округі және 45 сайлау учаскесі қатысты. Тізімде партия өкілдері межеден тыс көп болды. Дегенмен 47 парақша әрбір сайлаушының қолына тиді. Есептеу комиссиясы бюллетендерді есептеген соң әркім өз еркімен үміткерлерді таңдады. Дауыс беру парақшаларын санау бір сағатқа созылды. Одан соң олардың нәтижесі шығарылды. Бәрі сайлаушылардың келісімімен шынайы түрде орындалды. Нөмір 34-ші сайлау комиссиясында ЖСДП 2 дауыс, КПК 2, ауыл 23, қалғандары 24 дауыс жинаған. Нәтижесінде партиялардың 7 өкілі сайланып, ЖСДП үміткерліктен шығып қалды. Жалпы 33 комиссия мүшесі болды. Өткелден өткен бақытты 7 партияның өкілі көп дауысты еншіледі. Барлық партияның бақылаушылары сайлау барысын бақылап отырды. Жеңіске жеткен партиялар тізімін экраннан көре аласыздар. Жалпы ұлттық социалистік демократиялық партия аз дауыс жинағандықтан көп алдына шықпады. Саяси сайыста Қазақстан коммунистік партиясы облыстық филиалының хатшысы баяндап берді. Бұл сессияда сайлауды мен басынан аяғына дейін бақылап отырдым. Ешқайда кетпей бюллетендерді салып, санағанда да қасында болдым. Қателіктерді дер уақытында жөндеп отырдық. Өрескел ештеңе болған жоқ. Бәрі демократиялық тұрғыда қалыпты жағдайда өтті десек болады. Мәслихат депутаттарының сайлау комиссиясының таңдауы қалыпты өтуі атқарушы билікке де сайлаушыларға да тиімді. Қалалық мәслихат жеңіске жеткен партиялардың өкілдерін анықтап ресми тіркеуде. Енді барлық мәліметтер ақпарат құралдарында жарияланбақ. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Бүгінге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42 06 49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүздескенше.